Облыс аумағында алаңдатарлық эпидахуал қалыптасып отыр. Аудандардағы жағдай да мәз емес. Мәселен, Бөрлі ауданында бір айдың ішінде 538 тұрғын індетілмегіне іліккен. Олардың арасында жүкті әйелдер мен балалар да бар. Дертке шалдыққандардың дені амбулаторлық негізде ем алып жатыр. Науқастар дәрігерлердің нұсқаулығымен үйде оқшауланып ем алуда. Ал жағдай ауыр науқастар облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына жіберілуде. Бүгінде 83 бөрліктің жағдайы орташа. Ауру белгілері бар 394 науқас болса, 144-і симптомсыз. Ең өкініштісі, індет 23 жүкті әйелден тіркеліп отыр. Вирус балаларда да аяр емес. 37 бала ауру жұқтырған. Бүгінгі таңда аудандағы барлық 17 ауылдық және 8 қалалық мектептер штаттық режимде жұмыс істеуде. Ауданда 29 сынып пен 8 балабақша тобы үй карантинінде. Карантиндегі оқушы саны 544, балабақша тәрбиеленушілерінің саны 75-ті құрап отыр. Бұл коронавирустық инфекцияға шалдыққан оқушы немесе педагогпен байланыста болған балалар. Үй карантиндегі оқушылар үшін онлайн мектеп порталында қашықтан оқыту ұйымдастырылды. Барлық білім беру ұйымдары ашық жүйесіне қосылған. Мектептердегі сабақтар қажетті санитарлық талаптарды сақтай отырып жүргізілуде. Аудандағы білім беру мекемелерінде 1597 педагог жұмыс істейді. Педагогтердің 1476-сы және 1069 техникалық қызметкер вакцинаның 2 досын алған. Аудан педагогтері арасында ревакцинациялау жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Бізде Бөрлі аудандық ауруханасында ревакцинация, яғни 3-ші рет екпелеу жұмыстары да өз кезеңімен орындалып жатыр. Қазіргі таңда жалпы ревакцинация алған адамдар саны 1516-ны құрайды. Сондай-ақ бізде қазіргі жүкті әйелдер мен балалар арасында және емізулі әйелдердің арасында Pfizer Comirnaty ақштың вакцинасын жүргізіп жатырмыз. Жалпы індеттің азаяр түрі жоқ. Коронавирустан қорғау үшін дәрігерлер көпшілік жерлерге бармауға, жеке бастың гигиенасын қатаң сақтауға шақырады. Ал дене қызуы көтеріліп, тұмау белгісі байқалған сәтте бірден дәрігердің көмегіне жүгінуге кеңес береді. Егер сізде жаңағыдай жөтел, дене қызуы мазаласа, тамағыңыз ауырып, өзіңізді жайсыз сезініп, әлсіздік болса, бізде емханада фильтр сүзгі кабинеті бар, арнайы оқшаулы арқылы жаңағы осындай науқастарды ОРВИ немесе басқа грипп, тұмау ауруларына ұқсас, немесе пневмония сияқты ауруларға ұқсас науқастарды қабылдайтын кабинет бар. Сол кабинетке келіп, дәрігердің нұсқаулығымен ем қабылдауларыңыз дұрыс деп ойлаймын. Барлық санитарлық талапты қатаң сақтап, екпе алу жұқпалы дерттен құтылудың жалғыз жолы дейді мамандар. Қазіргі кезде вакцина салдырған бөліктердің қатары артып келеді. Бүгінге дейін вакцинаның бірінші компонентін 22116, екінші компонентін 20975 адам алып үлгерген. Айым Ғабдылбарқызы, Дамир Жұтаев, Ақжайық арнасы.